Құрметті студенттер, бүгінгі біздің қарастыратын тақырымыз басқа файлдарды және .exe файлдарды жүктеу, HTML құжатты дайындау және жүктеу. Қарастыратын сұрақтарымыз: басқа файлдарды жүктеу немесе .exe файлды жүктеу, HTML құжатты дайындау және жүктеу, бекіту мысалдары. Алдымен басқа файлдарды, .exe файлдарды жүктеу дегенді қалай түсінуімізге болады? Яғни, біз Visual Studio ортасында Windows Form қосымшаларды құрып отырған кезімізде осы қосымшаға басқа орындаушы, яғни .exe типті файлдарды, басқа файлдарды қосымша кірістіруімізге болады. Бұл файлдарды кірістіру үшін бізге қосымшада процесс компонентін қолданамыз. Бұл қарапайым мысалмен түсіндіретін болса, егер мысалы сіз үш зертханалық жұмысты жеке-жеке орындап, әр зертханалық жұмыстардың .exe файлдарын құратын болсаңыздар, мен сіздерге осы үш зертханалық жұмысты бір қосымша ретінде көрсете қойыңдар деп айтатын болсам, сіз алдын ала орындалған, құрылған зертханалық жұмыстардың .exe файлын сол біріктіріп бір қосымшаға жүктей қойыңызға болады. Міне, .exe файлды жүктеудің ең қарапайым мысалы осы. Яғни, қосымшада басқа файлды жүктеу үшін процесс компонентін қолданамыз. Компоненттің файл name қасиетіне файл атын көрсетеміз. Ал сол құжатымыз жүктелу үшін сол компонентті орындау компонентіне, мысалы ол button компоненті болатын болса, мына кодты тереді екеміз. Процесс бір старт компонентін тереміз. Яғни, сонымен құрып отқан Visual Studio-да қосымшамызға кез келген файлды немесе .exe файлды кірістіру үшін негізге қолданатын компонентіміз процесс бір компоненті екен. Ал енді екінші сұраққа сұрақты ашатын болса, яғни HTML құжатты дайындау және оны жүктеу. Біздің пәннің атауына сәйкес Visual Studio ортасында біз әртүрлі қосымшаларды құра аламыз. Соның бірі веб қосымшалар. Ал веб қосымшаларды құру үшін оның негізі веб қосымшалардың негізі гиперсілтемелі құжаттар тілі мен және интерфейстік элементтер екенін біз білеміз. Енді біз веб қосымшаларды құрғанда негізгі сол HTML құжатымызды дайындап аламыз. Және ары қарай интерфейстік элементтерді, компоненттерді қолдану үшін біз ASP.NET технологиясын қолданамыз. Сонымен біз веб қосымшаны құратын болсақ, біз Visual Studio ортасында ең негізгі веб қосымша құрылымын анықтайтын гиперсілтемелі құжат HTML-ді құруымыз керек екен. Ол үшін бізде дайын шаблон қолданылады. Add new item, яғни жаңа элементті қосу командаларын тақтаған кезде таңдаймыз да, берілген шаблондар тізімен сол HTML page шаблон аламыз. Негізінде кез келген веб қосымшаларды көрсетуге бізге компьютерде браузерлер қолданатынын білеміз. Веб қосымшаларды бейнелеуге Visual Studio ортасында да сол біз дайындаған HTML құжатымызды жүктеуге веб браузер компоненті қолданылады. Енді HTML құжаты негізгі тектерден тұрады. Тектер ережесін сол дайын шаблонды қолданған кезде жайлап үйренесіңдер. Яғни, мәтін мазмұнына сәйкес негізгі құжат HTML тектерінің арасында болады да,
негізгі мәтін бөде тектердің арасында болады. Ал енді мәтін құрылымына сәйкес абзацтар, дүзімдер, суреттер, кестелер кірістірілуі мүмкін. Бұл әрбір элементті анықтайтын өзінің сәйкес тектері бар. Бұдан кейін біз дайын болған құжатты жүктеу үшін сол құрылып жатқан қосымшамыздың оқиғасына сәйкес, ол мысалы форманы жүктеу оқуында оқиғасы болуы мүмкін, немесе компонент оқиғасы болуы мүмкін, мына дайын болған құжаттың атын көрсетіп веб-браузерге кодын жазамыз. Бұл жерде, яғни, құжат маршруты да көрсетіледі. Сонымен бүгінгі дәріс сұрақтарын түйіндейтін болса, бірінші қарастырған сұрағымыз бұл кез келген басқа файлды немесе .exe файлды жүктеуге бізге процесс компоненті қолданылады. Ал егер екінші сұраққа көшетін болсақ, веб қосымшаны дайындау үшін біз дайын HTML парақ шаблонын пайдаланады екенбіз. Ал интерфейстік компоненттерге ол келесі бөлек тоқталар. Қарастыратын сұрақ ол ASP.NET технологиясы.